Камара допты тоқтата алмаған, дегенмен ерс командасы шабылда. Есімов оң қапталға қарай пас асыруға болады. Фонсека. Фонсека бұл жолы өте алам екен. Және Фонсека өтті. Есеп ашуға мүмкіндік бар. Және есеп ашылды. Гол соғылды. Ертіс командасы кездесудің 36 минутында есеп ашып отыр. Гол соққан Уго Секу және пас берген Карлос Фонсека болатын. Керемет гол. Ертіс команда. Фонсека қазір керемет пас берді. Ал Уго Секу болса қақпа торынан табылды. Жасур Нарзықов болса қауқарсықтан. Сонымен есеп ашылды. Енді ойын әрі қарай қыза түсуі тиіс.